Йоу, бәріңе сәлем, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Такичо. Және бұл деген менің ең бірінші сезоным, Майнкрафтта выживание ойнайтын боламыз. Бұл бірінші сезон, бірінші серия. Достар, мен енді осы серия, осы сезон ең күшті, эпичный, ең керемет деп болады деп ойлаймын. Сондықтан, достар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Ал біз болсақ бастаймыз. Айтпақшы, достар, біз енді дәл мынау деревня, ауылдың қасында пайда болыппыз. Өте жолымыз болды, жақсы болды ғой. Ауылдан бір заттар алып алатын боламын немесе бір үйде тұратын боламын. О, еще мына жақта жазық дала бар екен. Осы жақта өзімнің үйімді соғатын шығармын. Иә, осы жаққа өзімнің үйімді салатын шығармын. О, пока салмай ақ қояйын. Міне, пайда болған жерімде тұра тұрайын. О, мына жақта қойлар көп екен ғой, аулап алайын. Айтпақшы, бұл мынау тұрғындардың қойлары ғой. Не үшін өлтіріп жатырмын? Ой, менде, айтпақшы, сендер не сатасыңдар? Ей, тұрғындар, бергеші, не сатасың? Қағаз. Маған бір изумруд береді, егер де мен оған 33 қағаз берсем. Егер де мен оған 17 эмеральд пен изумруд пен кітап берсем, зачарованная книга, шипы бір береді екен. Рахмет, рахмет. Мына жақ шөпте тығылып тұр. Е, бергеші, торговля жасайық. О, мен оған 20 пшеница берсем, ол маған изумруд береді. Мен оны 16, 18, кажется, түсінікті. Мен деген, о, мына жақта, о, достар, мына жақта кузница бар екен. Мен қалай бірден байқамадым? Күшті ғой. Давайте мен осы кузницада тұратын боламын. Ал менің үйім болсын пока. Мына жерде тұратын боламын. Та-дам, достар, күшті, күшті заттар бар менде. Енді мен мына жаққа салып қоямын бүкіл заттарымды инвентарьға. Привет, житель! Не алыпсың мұнда? Сундукты тексеріп жатыр, ештеңе ұрлаған жоқпын ба деп. Әлде қорғап жатыр ма сундукты? Короче, пока, пока, жительдер, мен кеттім. Сосын келемін қайтадан. А, фермада не болып жатыр екен? Давайте, жительдер, тұрыңдар, мен сендерге көмектесіп беремін. Селяниндер, давайте пшеница жиналайық. Ойнан қайтып егіп қояйық. Давай. О, жақсы болды ғой. Нұрсұлтан, артынан тағы да тұқымдар түсетін, жақсы болды. Тұқымдар түспесе, вообще дұрыс болмайтын еді ғой. Міне, ана жаққа егіп қойып, егіп қойыппыз ғой. Мына жаққа да алып алайық, орайық. Сосын мына жақта тағы біреу. О, мынаның бәрі біздікі. Ехо! О, үш сәбіз сразу. Біреуін егіп қояйық сразу бірден. Бес, күшті ғой. Давай, давай, давай. Бір ставка сияқты ғой, бар ғой андай, бір сәбіз ексең, саған үш сәбіз береді содан. Бірақ оған уақыт пен сәбіз керек қой және еңбек. Міне, сегіз сәбіз жинап алдым, жақсы болды. Оның ішінде тағы да бар екен ғой. Жительдер, сендерге көп рахмет. Енді, жительдер, мен сендерді қорғайтын боламын мобтардан, монстрлардан. Мына жительдерге осындай мен көмек қолданатын боламын. Көмек дегенде, ақысы осының бәрін. Үйлерінде тұратын боламын, жительдер, жительдер. Все, мен кузницаны таңдаймын, себебі кузница деген бөлініп тұрады басқалардан. Және бұл ауылда кузница біреу ғана. Үйімді жоғалтып алмаймын. Ауыл деген кәдімгідей үлкен екен. О, мына жақта лава бар, керемет. Ішіне кірейік. Стоп, а, е, бәсе, мынандай екен ғой мынау үй. Ох, бәсе, мынандай ғой. Жарайды, сундукқа салып қоя салайын бүкіл заттарымды, тапқан заттарымды. О, жительдер алмайтын шығар мына сундуктан ештеңе. Алмау керек. Бәрін салып қояйын осылай. Пока енді барып ағаш жинап келемін. Ей, ей, житель, житель, сен мына сундукты тексеріп ала қоймай ма? Ой, кешір, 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 байқамай қалдым. Торговля, а, жаңағы ғой. Фермер. Фермер ғой. Давай, мен, короче, кеттім, ағаш жинайтын боламын. О, давай, житель, пока. Мен қазір келемін. О, мына жақта болото. Керемет. Достар, айтпақшы, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Пікір жазып отырыңыздар. Ойбай, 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 бұл жақтан емес. Сразу мына жақтан бастайыншы. А, биікке көтерілу үшін. Ойнан, сындырамыз, сындырамыз, сындырамыз. Достар, мен, короче, кішкене ағаштар сындырып алайын, сосын көрсеміз. Міне, достар, 8 емен және 3 шошқа жиналдым. Кеттік, ал үйге барайық. Привет, библиотекарь. Кеттік. Мына жерде печкалар бар екен ғой. Өзім жасамай ақ қойсам да болады. Сол печкаларды қолданамын. О, мен мына жаққа төсек қоятын боламын. Или төсекті мына жаққа қояйын. Сундукты сындырып. Иә, сундук сындырайын одан да. Сундук дұрыс емес жерде тұр. Ыңғайсыз жерде тұр. А, бір еменді құртпай ақ қою керек еді. Мен оған андай не еді? Не еді анау? Не еді? Көмір жасайтын едім, короче. Древесный көмір. Короче, болған жоқ қой. Былайынан. О, мынаның үстіне факел қойсам, жақсы болады. Факел бар ма мында? Кет, мен басқа жақтан факел алып келейін. О, қай жақта факел бар? Факел беріп жіберіңдер. Тұрғындар. Қайда? Жоқ қой осы жерде факел. Қайда факел? Андай бір тұратын еді ғой, столбтар ше. Үстінде шерсть бар. А, міне, бар екен ғой. Е, бәсе. Өйтпей ма баяғыдан бері? Все, бір факел жетеді маған. Кетті мен. Жүгір, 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 жүгір. Былай барамыз өзіміздің үйімізге. Сосын мына жаққа қойып қояйық. Осылай жарық болып тұрады. Свечка ғой, короче. Привет, житель, неғып тұрсың мұнда? О, енді мында есік қоям. Жақсы. Мында өзімнің үйім. Ура. Осы жерде тұрамын. Өздерінің үйім дегенде, жительдердің үйі ғой. Давай, давай, сындыр, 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 сындыр. Достар, мен деген мына жақта сундукты ауыстырамын орнын. Ух, осылай. Енді бүкіл заттарын саламын. Айтпақшы, мен тамақты пісірмеймін ба? Неменеге салып жатырмын? Пока тамақты мен деген пісіріп алайын, ал қалғандарын мен салып қоямын пока. О, мынау нан піскен, алма да піскен. О, айтпақшы, нан пісірейін да мынау. Нан пісірсем қайтеді? Тамақ. Ей, неғып жүрсің мұнда, житель, ей, бар. Бұл сенің үйің емес. Енді бұл менің үйім. Бар, шық. Шық деймін. Мен кузнецпін мұнда. Енді, достар, маған бір-ақ қана қойдың шерсті жетпейді екен бар ғой. Бір-ақ қана жүн. Бір блок жүн. Ей, неғып жүр мынау? Неғып келіп отыр мыналар бәрі? Жаңағы басқа біреу ғой деймін. Тағы біреу келіпті мына жаққа. Неғып жүрсің? Столдың үстіне шығып алған несі? Немене мынау? Столдың үстіне билеп жүр. Баршы. Кет, бар. Ой, бір тыңдамайды айтқанды. Қазір мен қылыш жасап аламын. Жоқ, киркамен, сені таяқпен өлтіріп тастаймын. Кетіп қалған ба? Достар, қашып кетті анау. Қызық, ей. Айтпақшы, бізде тас жоқ. Тас жинап келейін барып. Инструменттер жасаймын. Тастан. Кеттім. Ну, давайте. Мына жақта болсын. Ой, қай жақта болсын? Мына жақта болсын деп қоямын. О, давай мына жақта болсын. Осы жерге жасаймын. Мына жақта уже жер бар екен. Осылай қалам. Иә, осылай. Давай, қазайық, қазайық. Осы жерде менде шахта болады. Осы жерде мен шахтаға кіретін боламын. Шахта қазамын осы жақта. Достар, каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отыруды ұмытпаңыздар. Біз жалғастырамыз. Айтпақшы, бізде тағы факел бар ма? А, біз бір-ақ қана факел ала салдық қой. Қайда? Тағы біреу ала салайық. Ана жақта қараңғы болып кетті. О, факел алдық. Кеттік енді. Давай, давай, давай. Че-то мен тастар таппай жатырмын бар ғой ана шахтадан. Ей, немене мынау? Мынаны қараңдар. А, все, болды. Е, мынаны қараңдар, қара, мынаны қараңдар. Не мынау? Жер тапталып қалған ба мынау? Топырақ. Короче, сондай шығар. Ей, неғып жүрмін, әлі билеп жүрмін мына жақта. Баршы, не үшеуі келіп алды ғой мына жаққа қонаққа. Бәрін де өлтіремін осы. Барыңдар. Бар. Бар. Кетті. Қашып кетті ғой. Таяқпен қорқытып едім, бірден қашып кетті. Факел, а, мен шахтаға бармаймын, не үшін үйдің ішіне кіріп кеттім? Бірақ үйдің ішіне кірген жақсы болды, қуып жібердім аналарды. Хулигандар. Былайынан, о, бәсе, ана жақта тас бар екен ғой уже. Ол жақтан енді тас жинайтын боламын. О, мына жақта, достар, мына жақта гранит бар екен. Гранит завод ашсам ба екен? Завод ашсам екен. Ойбай, стопқа қойып қойыппын ғой, достар. А, немене анау гранит толып кеткен ана жақта. Гранит онша керек емес маған қазір. Сосын өзім үй салатын болсам, өзім жаңа соған полына қолданатын шығармын мен. Еден жасауға. Давайте, давай, давай, давай. Бірақ та, достар, маған үйге күшті идея келіп тұр. Ол менде бірақ та басқаша болады үй деген. Иглоу сияқты болады. Иглоуды білетін шығарсыңдар сендер. Кеттік ал. Шахтадан шығайық. О, жақсы екен мына кузница. Стоп, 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 стоп. А, болды, ештеңе. Кеттік, кеттік. Орында. Неғып шахтаға түсіп кетесің, бар енді. Давай, давай. Жалғастырайық. Бізде тағы міне инструменттер жасаймыз енді. Енді қолымызға ұстап алайық осыларды. Сосын біз қазір тамақ пісіруге барамыз. Ойбай, не істеп кеттім? Ту. Что шатастырып істеп тастап болмаймын мен. Кезек-кезекпен істеу керек еді. Енді мен жаңа қой көрдім айтпақшы. Қой жина, қой өлтіріп келейік. Мына жақта тамақ пісе берсін, мен қазір тамақ пісіріп қоямын. Тамақ салып қояйық мына жаққа. Ағаш бар екен, жақсы болды. Ағаш отынға пісе берсін. О, былай пісіріп қояйын, ары пісе берсін. Алын болсам, қой іздеп барайын. Қойға барып келейін. Қой аулайын. О, мына жақта тағы шошқа. Дополнительный ет. О, осылай. Все, шошқаны өлтірдік. Енді бір қой қалды. Бір қой, бір қой, бір қой. Қайда мен бір қой көрген ғой жаңа? Қайда көрдім мен оны? Е, бірақ та ол жерден кетіп қалатын шығар. Хм. Қайда қой? Мына жақтан бір қой көрген ғой. Өлтіріп тастадым әлде. О, тағы шошқа дополнительный есть. ДП ғой мынау, ДП. Добавка. Берге добавка. Міне. Жетеді. Достар, осы выживаниеда 5 минуттан болады менде әрбір видео. Нормально шығар. Давайте жалғастырайық, жалғастырайық. О, ана о, қой ана жақта, қой, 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 қой. Еще ана жақта сиыр. Жақсы болды ғой. Кеттік, кеттік, жүгір, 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 берге, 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 берге. Ой, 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 тоқта, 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 ей, ей, тоқта деймін. Тоқта десем, тоқтай салуға. О, ана жақта тағы қойлар көп екен. Кеттім, тез, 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 қарным ашып кетті ғой. Давай, давай, давай. А, жүгіргеннен тағы қарным ашып жатыр. Қайда менің кузницам? Қайда менің үйім? Бәсе, міне, міне тұр екен ғой. Міне тұр. Вот так. Бүкілін алайық. О, ана жақта тағы да ит бар ғой айтпақшы менде. Бұларды да салып қоя салайын пешке. Давай, давай, давай. Мына екеуін де саламын. Енді мен тамақ жеп алайын. Қарным ашып кетті ғой. Все. О, бірден төртеу ма не? Достар, короче, видеоны аяқтайық. Сіздермен бірге болған мен Такичел. Осы бірінші серия выживанияның Майнкрафттағы, және каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Және бәріңізге пока.